Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Біз Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты хакімнің негізгі 45 ғақиясын, қара сөзін талдауды мақсат қылып мойнымызға алған болатынбыз. Енді біз осы уақытқа дейін 10-шы қара сөзге дейінгі аралықта қадири халімізше шолу жасап өттік. Бүгінгі талданатын сөз 11-ші қара сөз. Сондықтан мен әдеттегі дәстүр бойынша бүгінгі кішкене талданудың мынадай айырмашылығы бар. Бұған дейінгі аралықта біз жекелеймен талдап жүрсем, бүгін бұл сұхбат емес, сұхбат жанрында емес, екі адам болып талдауды негізгі тиянақ қылып алып отырмыз. Сонда бүгінгі келіп отқан менің қонағым осы сарапшы ретінде Абайдың қара сөзін екінші жағынан шығысып талдасатын сарапшы ретіндегі шақырып отқан қонақ этнограф, Қазақтың белгілі қарамгері, менің әріптесім Асылбек Байдан. Сонда бұл қайра естеріңізге салайын, бұл ешқандай сұхбат емес, екі адамның еркін әңгімесі ретінде сонда жүлгені таңдап алып отырмыз. Енді 11-ші қара сөз, дәстүр бойынша мен кішкентай қара сөзден мәтінді оқиым, сосын ары қарай өз көзқарасымды, пікірімді, ойымды айтамын. 11-ші сөз, хакім айтады: «Осы елдің үнемі қылып жүргені немене? Екі нәрсе. Әуелі ұрлық пен мал табам деп жүр», дейді. «Мал иесі артылтып алып тағы да байымын деп жүр. Ұлықтар алып берем деп даугерді жеп, құтқарам деп орны жеп жүр. Қарапайым жұрт ұрлықты айтып мал алам деп ұрыға атымды сатып пайдаланам деп, не өткізбесін арзанға түсіріп алам деп жүр. Екінші бұзақылар біреудің ойында жоқ пәлені ойына салып, бүйтсең бек боласың, бүйтсең кеп боласың, бүйтсең кек аласың, мықтатанасың деп ауқаттылардың азғырарлы әлек болып жүр. Кім асса мен соған керек боламын деп көтін қыздырып алып өзін бір ғана азық қылайын деп жүр», дейді. Яғни біз мәтінді екі бөліп қазір талдаймыз. Жалпы осы жерде біз оқып отқанымыз Абай ұрлық қақында айтылып отыр. Осы қара сөзде біз өзі жалпы мына әрине қара сөзге айланып келеміз ғой. Осы ұрлық ұғымына тоқталмас бұрын осы қазақ өз бұрын өзі ұрлық болды ма екен? Біз өзі әдетті айтып жатамыз ғой. Кигіз үйдің есігін ілгімеген халықпыз. Бізде түрме болмаған елміз деп сөйтіп жатамыз. Ұрлық пен қарлық бізден шеткері дүние деп. Енді неге Абай осыны айтып отыр міне ұрлықты? Осы жерде кішкене бір тарихи шегініс жасауымыз керек секілді асеке. Мына қазақтың өте интеллектуал адамының бірі ерудит, ол Таласбек Әсемқұлов қой. Сол кісі аштық пен соғыс деген мақаласында мына жалпы біз бір дүниені ескермейміз деп айтып еді. Онда көбінде біз орыстың ойраны жайлы көбірек айтамыз, бірақ мына жоңғар мен қазақтың ғасырлар бойы, сан жылдар бойы кескілескен ұрысы, оның біздің санамызға, ментальдік жанымызға, болмысымызға салған қиянаттары жайлы онша айтпаймыз деп. Есі дұрыс тіпті жоңғар шапқыншылығы айтып бір қырған ұрған болғаны болмаса, бір дұрыс кәдімгі осыны айшықтайтын, ұлттың осы дүниесін айшықтайтын деп бір есі дұрыс фильм түспеді деп. Біз ыңғайсыз соғыстың айналасында әкелеміз деп. Сонда оның салған дағы осы ұрлық мәселесіне байланысты болып отыр. Сонда Таласбек айтады, жалпы мына жоңғарлар соғыс болған жерде әрине ыңғай қара институтты, ыңғай мына көлеңкел дүниелер көтеріледі. Өйткені соғыс бар жерде енді әділет, кісілік, парасат шегіншектеніп кететін анық нәрсе ғой. Өйткені соғыс жүріп жатқан жерде кісілік болмайды. Өйткені соғыстың ғана заңы, вандализмдер ғана орын алады. Өйткені соғыста заңдық норма жұмыс жасамайды. Кімді кім өлтіріп жатса да заң жоқ. Сондықтан мына ол кісі айтады, енді сөзімді тиянақтығы айтатын болсам, мына бізде қазақтағы жалпы мына ұрлық, қарлық, өтірік айту, сосын мына не бар ғой, барымта мәселесі, кәдімгі дүркіретіп жылқы қуып келу, қалай болса қалай мақан жүре бер, осының барлығы осы жоңғарлардың салған лаңы болатын. Яғни сол кезде соғыстың заңы жоқ болғандықтан сол кейін осындай бір бейберекетсіздік өмір нормаға айналып кетті. Біреудің жылқысын біреу дүркіретіп әкеліп қуып әкеліп оның малданыуы деген секілді. Осы жоңғарлардың салған алаңы еді, дейді. Яғни
алдындагы кезеңдерге токтолуп келеди де, осы казактын өтүргө айтуу, осы эсирис, осы орлук маселесинин баары жоңгорлардан калган, сонун биздин бир болмузда түшүргөн, улуттун болмузда түшүргөн сызат эди дегендей әңгүм айтат. Энди калай болгондо да биз энди осы жерде казактын ата заңдары деген бир китеп бар, Салык Зыйманов деген киши курастырган, билип отурсуз го, академик өтө мыкты адам. 25 томга жакын сонун мен окуганымда мына оксы мына абакты деген сөздүн габакта деген сөздөн мына бакта деген сөздөн чыккандыгы казактын өзүнүн төл түшүнүгүндө абактын болмагандыгын бурун бийлер белгилүү бир кесимдер жүргүзүп жаткан кезде энди эл иши болгосо тел менен тентек катары жүрөт го. Сол кезде мындай үлкөн бир шеңберди сыза салып сол шеңбердин ичине экен адамды коюп коюп ана дау биткенче куникер болама жаңагы адам жазага кесилген адам сол шеңберден атап чыкпай отура беретин дейт. Түрмө болмаган дейт. Энди онун осунун бирде бир далили ретинде биз мисалы ана Кыжыбек фильминде де үч ашалап койгон найзанын ичинде беги жанып отурганын билесиз. Жаңагы мына Кожа фильминде экөөнүн энди эки баланын бир достук серти кой. Сол кезде мындай бир жерди сызып домалактап сызып жиберет да мен мына пышак мына жер от болот ким серттен бузат сол отко кеп күйөт деп өз ара сонун баарлыгы арга жагында бир негизи бар генезиси бар угумдар болсо керек бирок ан жерде сондуктан мына айтып отканым сондай калып мисалы сондай бир шеңбердин гана ичинде отуруп эч кандай шеңберди аттап кетүүдү үлкөн кор санайт мораль ар алдында азап санайтын калык эмнеге ушундай урулукка түшүп кетти дегенге биз токтолуп жаткан дүйнөбүз го. Сондуктан мына сиз баганада бир ушугун чыгарып калдыңыз осу барымта маселеси урулук карылык маселеси ушул жерден сөзүмдү эл алып кетип өзүңүз бир арилеп көрсөңүз. Рахмет. Энди Абайдын кара сөздөрүндө айтылмаган моралдык укуктук такырыптар жок деуге болот го. Сонун ичинде осу 11-чи кара сөзүндө айтып отуру жок әүел урулук урулук менен мал табам деп жүр. Сонун ичинде булуктар алып берем деп даугерлерди жеп куткарам деп оруну жеп жүр деген сыяктуу карасаңыздын баары ушул урулуктун бир жанагы туундауына байланыштуу одон туундагандан кийинки ситуацияларды осылай көрсөтүп тур го. Энди жана ушул урулук деген нерсенин өзү мына адамзат баласында менчиктик катынаш пайда болгондон баштап мен өзүм урулук чыкты деп ойлойм. Мисалы бирөөдүн ак адал малын алып кетүү немесе дүйнө мүлкүн алып кетүү бул урулук го. Казак айтат урулук урулуктун түбү коорлук дейт. Жана ошо урулук кай кезеңде де болду жанагы кул ээленүүчүлүк дәуүрдө де сол мемлекеттер пайда болгон менчик пайда болгондон бери ошо урулук пайда урулук адамзат менен келе жатыр. Ул мурун багызыда да болгон кечеде болгон бүгүндө болгон болуп отур эртең да болот. Жанагы энди жанагы сөзүңүзгө байланыштуу бир айт менин ой косоюн энди Таласбек Асемкулов мен казактын бир интеллектуал азаматы го. Менде мен жоңгорлор жоңгор дәуүрүнө де ошо урулук жанагы пайда болду дегенге мен өз басым шыны керек мен кошула албайтын сыяктымын. Өйткөнү бирок жоңгорлор жоңгор казак жоңгор дәуүрүндө биздин казак халкы мемлекеттилигине үлкөн жанагы катер төнүп калыпташууна сонун үчүн мемлекеттилигинин коомдук институттардын бекүүнө үлкөн кери эсерин тийгизди го. Сонун ичинде жанагы эл болуп коюшту боздоргой жумурткалаган заман иретинде бир тынышып жанагы коомдук түрлө коомдук формациянын детальдарын дамытууга мүмкүндүк берилген жок. Бул жоңгор менен казактын өзү да эки жагынан жанагы алып империялардын какпакылына түшүп кетти го. Сонун ичинде мына казак жоңгордун дәуірі бір кейде қазір сипаттап жүргеніміздей бұл бір үнемі бір өзара бір қырқысудан тағы тумаған тумаған емес. Мынау біз бір нәрсенің екі бетін алып қарасақ мысалы мен енді жоңғардың тілін білетін адам ретінде жазуын білетін адам ретінде мен арғы жағынан да оқимын сонда қарасаңыз қазақтар мен жоңғарлар жаңағы көршілес бір бірімен құдалас жанагы кыз алысып кыз беришип отурган деп отургандыгын жанагы казактын бир аз уруулары жоңгорлордун ичинде жоңгордун уруулары казактардын ичинде де жанагы отура бергендигине карап бул энди башка такырып болсо да жанагы жоңгор казак катнаштарын мынау империялык метрополиялардын көзү менен эмес жанагы осу тең дарежеде өз көчпөлү калктардын
ortak psikologiyalık ahval turgunan turgustan osu zamanda bir kayta karap körü kerek dep oylaymın. Osudan turgan alıp kelgende mınau men urluktan gör barımta degende alga çıkargan bolar edim. Jalpı barımta degen osu mınau Evropalıklardın Orıs, Evropa, Orıs alımdar jazıp ketken barımtan men urluktun ayırmaşılığın. Bılay karasanız mınau osu bugünkü biz akparat kuraldarında bar. Karap kalsanız barımtaşlar 10 milyon şağın geltirdi. Barımtaşlar Oğuzistik Kazakistan'da urlap gitti. Barımtaşlar Karagandı'nın mesela bir avdanda urlap gitti. Aktöbe'de degen siyaqtı. Yani bulay mağınasına karasanız bunların bär barımtayımız kadimge urlık ekenin baykaysı. Soğan karap bizim jurnalistler kavminin özü urlık ben barımtanı mülde ayırmaytındığın. Yani Kazak'tın, kalmaktın bolsın. Kazak'tın bolsun, Kırgız'tın bolsun, köşpel halklar arasındagı barımta degen salttın bar eken degen, onun orındalı jüyesi bar ekenin, orındatu prosesi barlığın ayırmaytın, bilmeytinin göremiz. Mine Abay'dan 11 şara sözünde barımta turalı aytılmaydı, tek urluk kana turalı aytı. Sizdiñ surağınızga baylanıstı barımta köp degen bizdiñ Европалықтар болсын, орыс ғалымдар болсын, қазақтарда да біздің ғалымдарымыз барымта туралы айтып кетеді. Соның ішінде Шоқан Уәлихан барымта туралы ең алғаш анықтама берген. Барымта дегеніміз бір құқықтық нормасы бұзылған жағдайда саналы түрде, немесе біреудің біреуге есесі кеткен жағдайда айтып отырып күндіз жасалатын оның бір заттай малдай мүлкін алып кету және де дейді оны алу үшін барымтан жасау үшін 3 күн бұрын ескертіледі дейді алдын ала ескертіледі және көбінесе күндіз жасалады бұның ішінде ең негізгі объектісі жылқы дейді өйткені жылқы қашанда тауар ғой тавардың өзі жылқыдан шыққан туар деген сияқты сонда барымта дегеніміз айтып жаңағы ескертіп алынатын нәрсе ал бірақ осы барымта неге ұрлыққа айналып кетті деген жаңа мен жоңғардан көр мынау ресейдің бодандығын айтқан болар едім мен жоңғар дәуірінде арасында да жаңағы бір бірін мал қуу жаңа барымталау ұрлау да болған жаңағы Шоқан Уәлихановтың айтуынша енді біреуі жесір дейді мынау жесір демекші тәукеханның жеті жарғысы оғанға дейінгі анау шыңғыс ханұлы жасасы есім ханның ескі жолы қасым ханның қасқа жолы дейміз тәукеханның жеті жарғысында осы барымта мәселесі анық түсіндіріледі жаңағы құн дауы дейміз жаңағы жесір дауы жер дауы дегеннің бәрі осы барымта негізгі жаңағы бір тармақтың бір ретінде тараудың бір ретінде түсіндіріледі мұнда да сол жаңағы барымта ұрлықтан бөлек айтып жасалынатын заттай жаңағы кепіл енді барымта деген сөздің мен бұл жерде этимологиясына тоқтала кетейін біздің Википедия болсын энциклопедия болсын барымта деген менің барым мендегі барым деген сөзден шыққан дейді деп айтады менің барым сол сіздегі барыңызды мен өзіме кепілге алып кетемін деп енді бұл жерде тағы бір бұл жерге мен өзім онша келіспейтін бір ойым бар мысалы барымта дегеніміз мынау түркі моңғол тілінде көне барымта деген факт деген заттай айғақ дерек ұстап қалған зат жаңағы кепілге банктер залог дейді ғой залог сондай залог алып қалған деген мағынада ұсталады жаңағы мысалы бармақ деген сөз бар мынау түркі моңғол тілдерінде бармақ деген мынаны ұстайтын нәрсе қармалаушы деген мағынаны білдіреді яғни сіздің затыңызды мен қармап қаламын жаңағы бес бармақ дегеннен біз қашып жүрміз негізінде бұл орыстан кірген болуы да мүмкін бірақ көп түркі халықтарында жаңағы мына бармақ деген сөз бұрын мынау бесеуі де жаңағы палец деген орысша сол сияқты қолданылған бірақ кейіннен мына сау деген саусақ саусақ деген сау деген мына мал саусақ сосын кейіннен саусақ болып қалды да мына біреуін ғана бас бармақ дейміз негізі арғы мағынасында осыған қарап біз жаңағы барымта дегеннің өзі қармап қалу ұстап қалу деген мағынаны алатын сияқтымыз да енді осы орайда жаңағы айтарымыз журналистер қауымына біздің әріптестерімізге ұрлық пен барымтаны айырып жазыңыздаршы осы заманда барымта кетті жаңағы енді бұған осы жаңағы ресей деп қалдық қой ресей патшалығы осыған бір оралайық жаңағы ұрлыққа байланысты абайдың енді жаңағы ұлықтар алып беремін деп
Davgerdi jep деп тұрған мына жерде. Ұлықтар дегеніміз мынау енді бұл жерде қазақтың жағы жеті жарғының қазақтың өзі бұрынғы жүрген ескі заңымен деп мағжан айтқандай ескі заңымен жүріп келген қазақты мынау алдыменен жерін отарлағаннан кейін одан кейін рухани отарлау бастады. 1822 жылдан бастап жаңағы Сібір қазақтар ұстап дейді 68-ші заң осыр бойынша орыс заңын енгізе бастады да бұрынғы біздің қазақтың жаңағы ұрлыққа қатысты қылмысқа қатысты жаңағы заңнамалары мансұқтала бастады. Бұрын мен мынау біз орта жүздің өзі жаңағы бір уәлиханның иелігінде болып одан айғанымда қалса бұдан кейін орта жүздің өзі 8-ге бөліп жіберді. Бір Көкшетау дуанының өзін және 8-ге бөліп жіберді жаңағы Шыңғыс сұлтанның қарамағындағы. Сонымен біздің қазақтағы ең жоғарғы биліктің өзі жаңағы болыс болып қалды. Жаңағы болыс болып қалғаннан кейін мына Абайдың қара сөздерінде болыс болды мінекей бар малымды шығындап түйеде қалмады жал қалмады елге тығындап деп айтатын жер жаңағы. Бұл болыс болудың өзі 3-ақ жылға болды да сияз ашылатын болды жаңағы. Сияз келсе жүрегім орнықпайды суылдап дейтіні. Осы сияз болады деп оған бірі болған жаңағы 3 жылға сайланғаннан кейін ол уақыт тез өтіп кетеді. Малын шығындап жүріп анаған ұлықтарға жағынам деп жүріп солардың тілін табам деп жүріп ұрлық қарлыққа кеткеннен кейін осы бұрын барымтаңыздың өзі мән кетіп қалды жаңағы. Мынау осы барымта мәселесі Мұхтар Әуезовтің ұрлықпен барымта мынау Мұхтар Әуезовтің барымта дейтін бір әңгімесі бар. Сосын қараш қараш оқиғасы. Осы екеуінде өте керемет қалай мынау барымтаның ұрлыққа кеткенін қазақтың қоғамының қалай азғанын өте жақсы суреттейді. Мысалы анау Бақтығұлдың өміріне қарасаңыз осы мынау жаңағы ұлықтар алып беремін даугерді жеп құтқарамын деген сияқты жаңағы жараспай сәттің бәрінің әңгімесі осы жерден келеді. Қысқасы енді мынау патша үкіметінің қазақты аздырып билікке билік құмарлыққа бірін бірі сатуға бірін бірі сырттан сыбырмен сөз жүгіртуге жаңағы мүлікті талап әкетуге осы ұрлыққа жол ашқандығын осы бұзақылықты қолдағандығын сол арқылы елді әгі бөліп алда билей бер деген саясатқа алып кеткендігін осы көруге болады. Бұзақылар біреудің ойында жоқ бәлен ойына салып бүйтсең бек боласың, бүйтсең кеп боласың, бүйтсең кек аласың, мықты ат аласың деп сонда бұрынғы барымташылар жаңағы мықты жаңағы атанған мықты деп оларды мойындалған. Ал кейінгі барымташымын деп жүрген ұрлыққа айналып мықты дегеннің өзі жаңағы кеп дегеннің өзі ауқаттылардың қолшоқпары болып жаңағы жараспайдың аяғында осы ұрлыққа жаңағы жараспайды сатып жібергеннен кейін ақыры атып өлтірмей ме сол ұрыр деп атаған үшін. Міне осындай деп ойлаймын енді ұрлық дегеннің өзі. Асеке рахмет. Жаңағы неден шығып жатыр ғой барымта дегеніңізден. Иә мынау жалпы Абай өмірі Абайдың айналасында Құнанбайдың өмірінде қағазға түсіріп хатқа дерегі түскен дүниенің бір аянышы кеші естелігі ғой. Аянышы кеші Адольфтің поляктың белгілі бір сібірде жер аударылған оны біліп отырсыз. Сонда мына қазақтың кез келген бөркін көтеріп тақиясын көтеріп көрсең құйқасында тыртық тимеген жері жоқ дейді. Оның барлығы қазақ. Мен ойлаймын сол қарасаң жаңағы шоқпардың қалған несі ғой енді сызаттары жарақаттар. Сонда мына екі қазақтың бірінде мына барымтаның көп екендігін айтып отыр. Сол кезде тиген сойылдардың ізі екен деп сөйлейді. Яғни көп болғандығын айтып отыр. Мына жерде осы жерде біз мына Абайдың байқап отырсыз ба мына ұлықтар алып беремін деп даугерді жеп құтқарамын деп ұрыны жеп жүр дейді. Осы жерде бір мына ұлық пен ұрының арасын Абай бір байланыстырып айтып отыр. Иә мынадар кәдімгі мына бір контексттің негізінде айтып тұр. Қарасаңыз осы ұры мен ұлық дегеніңіз бір бірінсіз өмір сүре алмайтын осы Абайдың осы қара сөзі бірінсіз бір болмайтын екеуі сол бір біріне жаңағы ықтият беретін дүние секілді. Енді осы жердің өзінде де мына шынын айту керек қой жаңағы ол жерде ұлықтың да ұрының дүниесінде өз еншісі бар болып тұр ғой. Иә солай ғой. Еншісі болып тұр өмірдік. Сондықтан бұл жерде Абай мына
Kalay bulganda da jereydi. Bir udun mal urlandı deyik. Ya, bir udun mal urlandı deyik. Onu urlap otkan endi urulgar eken anık koyun urulat. Al ol, osu, sol urumuz da ustalgan jagdayda ulukka baratın aydanadık. Jabirlenüşünü ulukka baratın aydanadık. Ekeu de sol uluktun alda bir pasiyet. Ekeu bir u jabirlenip malından ayrılıp otur. Ekincisi onu urlap ustalıp otur. Osu jerde Абайдың пайымында осы жерде екі жеппеге шығып отқан толық. Себебі екеуіне де пара алады. Сонда мына өзі бізде де қазір кейде естіп қалады дүние, осыдан бір қазақ атта екі ғасыр өтсе де бір осы бір дүниеде серпіліп кеткені шамалы деп есептеймін. Себебі мынау қазір ауылда бір жергілікті жерлерде бір мал жоғалып жататын болса, сол ауданның прокуратурасы мен шәге пәленшесі мен ауылдың милициясының арасында байланыс бар. Олар ұстап алғанмен де ана қарайды. Bir tövbesi karayıp jürgen bolmasa tavıp alıp ıhtiyat demez. Tavıp alğan jağdayda da jaŋa pära beresin degende men jiye istip jürüm. Sonda Abay oğımından alıs ketpegendigini biz körüp oturmız. Osı jerde Abay iki nerseni aşalap bölüp aytıp otur. Birinci uluq mına uluq pen taqayır aytayın uruluqtıñ bitisip ketken uğımı. Bite qaytap ketken uğımı. Ütken ekeuniñ de bu jerde inçisi var. Ana şındap kelgen soni qorgap otur. Soniñ arkasında ol rızdıgın tavıp otur. Ол бүгін бар ма? Осы жайлы кішкене қазір айтып өтсеңіз деп ойлаймын. Екіншісі мына бұзақы мәселесі. Сол жерде Абай ұры мен бұзақыны екі бөліп отыр. Біреу бұзақы деген мүлде бөлек нәрсе бұл жерде. Абайдың айтып отқанда бұзақы бар, ал бұзақының мақсаты қалай болғанда да жаңағы бұзақы дейді. Біреудің ойында жоқ пәлені ойнаса, бүйтсең бек боласың, бүйтсең кеп боласың деп, бірақ қысқасын айтқанда қоптырып, жел беріп, жаңағы жүрегін көтеріп отырған адам. Бұл бөлек. Бұл ұры емес. Осы жердегі осы ұғымдарға тоқтала кетсеңіз, мынау жаңағы бүгінгі осы кеп бар ма енді? Мына ұлық пен ұрының бітісіп кетуі қалай деген ұғым ғой. Осы туралы айтайық, жаңағы тағы да барымтаға бір ақырын жаңағы нақты мысал арқылы алайықшы. Қараш қараш оқиғасында жаңағы барымтаның ұрлыққа айналып кеткенін екеуінің айырмашылығы мынандай дейді. Мысалы, барымта мен барымташымын, жаңағы барымтаға баратын адаммын. Мен көрпе көрінеу болсын, ұрлап болсын, біреудің жылқысын айдап келемін. Жаңағы анау қараш-қараш оқиғасына алатын болсақ, Қозыбақ ауылының жылқысын айдайды жаңағы Бақтығұл. Ал бұрынғы барымташы болғанда, мен айдап әкелгенім болмаса, оның ары қарайғы оқиға даугерлерін сіз жаңағы айдатып алушы, бай, немесе ұлықсыз, сіз сосын сіздің еліңіз бірге зардабын бірге тартады, барымтаға қарымдасын бірге қайтару керек. Сондықтан мен сізге сеніп барам, жаңағы барымтаға. Ал Бақтығұл осы жаңағы қазақтың салты бойынша, бұрынғы барымтаның салты бойынша, Қозыбақтың жылқысын, Қозыбаққа қарасты, сол ауылына қарасты елдің жылқысын қуады. Ал бірақ та жаңағы ұлықта сиез ашады, сиез ашқан кезде жаңағы Ояз келеді. Жаңағы енді қазақтың ісіне бұл кезде араласып кетті ғой. Сол кезде Жараспай қайтеді. Жараспай өзінен жаңағы ауыл қылмысты өзінен аулақтатып, мына ұры дейді. Кімді? Бақтығұлды. Бұрын Бақтығұл ұры емес, барымташы болған. Алып келгені шын, мал тұр, сол жаңағы Бақтығұлдың қалтасынан төлетеді. Бақтығұлдың жинаған азғана малын жаңағы анау құныкерлерге салып береді, жаңа даугерлерге құныкер ретінде атап. Бұл яғни бұрынғы біздің қазақтың ар намыс кодексінің бұзылуы деген сөз. Мысалы, негізгі барымта жасатушы Жараспай болатын, бірақ жасап алған Бақтығұл күнәлі болып тұр. Бұл дегеніміз осы енді бұдан былай ұрлыққа жаңағы бейім шын мәнінде ұлықтар жаңағы Оязбенен байлар бәрі ұлықтар бірігіп кеткендіктен осындай деңгейге кетіп қалды деген сөз. Біздің мынау қазақтың сол бұрынғы дәстүр жалғастырамын деген небір аяулы ұлдары сол аяғында ұры екені белгісіз, барымташы екені белгісіз, ұлықтармен және тіл табыса алмай өмірден өтіп кетті ғой. Мысалы жаңағы балуан шолағымыз бар. Ояздың қызын былай барымталап алған сияқты. Иман Жүсіпіміз бар. Иман Жүсіп те солай. Мына Мәди де солай. Кім балуан шолақ 40 өгізді алып кетті. Былай ол ұрлық емес, ана қоғамға, ұлыққа деген қарсылығы. Ал Иман Жүсіпті де солай, Жаяу Мұсаңыз да солай, Тәуке де солай. Мынау кім Мәди,
Bular жана соңунда шыны керек кейбиреунун иси урлук, урга айналып кетти. Бирок булар булардын жанагы эрекчелиги канча деген өзүнүн боюнда ар намысы бар, усак урлуктан жанагы мына улуктар менен жеңишин жалгасткан солардын урусу болуудан булар жанагы өзүнүн боюн эч качан оган түшкөн жок ал деңгээге. Сондуктан да буларды халык жакшы көрдү. Мындайлар азырда да бар деп ойлойм. Мисалы мына 90-жылдар жылдары сизде билесиз, баарыбыз билебиз мисалы аракеттер деген аракеттик деген бир угум болду. Бирдин сиздин бир затыңызды бирөөдөн ала алмай жүрсөңүз, эсеңиз кетип жүрсө, жана келсеңиз де жанагы аракетти жалдайсыз. Ол жанагы маселени чечип берет. Ал энди мына Шаншар деген анау биздин теле не сатира, сатиралык театр сонда жанагы бәсе менің көптен бері қазынам ортайып қойып еді, менің мұрымды ұстап алыпсың ғой деп жаңағы екі прокурор мен милицияның бір сондай ойнайтын жері бар. Қарасаңыз, арасында да қазір мынау ұлықтар мен жаңағы ұрлықтың астасып кеткенін, біздің моральдық тұрғыда жаңағы өте төмендеп кеткеніміз осы ұрлық мәселесінде деп ойлаймын. Абайдың жаңағы бұзақылар, бұзақылар дегеніміз енді бұл бұзақы деген ұры болмауы мүмкін, жаңағы бірден сындырып кету, урук кету, согуп кету бузакы. Бирок бузакыны, бузакыны ар сол абай айтпакча көптүрө берсе, бу да уру болуп чыгат жанагы. Өмүз коомдон өзүн орун таба алмаса, бузакынын уруга айналуу жана оңой. Барымташтан уру туат, урудан кары туат. Карыдан бәрі туат деген қазақ айтады ғой. Өткен жоқ, жалпы ел ішінің дүрбелеңге түсіп, алас күлес оқиғаны басынан кешу ол ұлық үшін керекті болып тұр ғой. Өткен ұлық үшін керек. Сондықтан бұзақының әңгімесі былайша айтқанда пас шығарып беру. Оқиға шығарып беру. Иә, оқиғаға майға жаңа отқа май айтамыз оның мақсаты. Сөйткен себебі екеуі де жүгініп көп барған сайын оның қалтасы қампия береді. Иә, солай. Сол жерде мына ұры, ұлық, мына бұзақы дегеніңіз бір контексте өте туысқан бір-бірімен. Бірінсіз бірі. Бірінсіз бірі күлдіріп. Отпен су сияқты ғой. Иә, бір-бірімен мақтасып жатқан. Болмаса су қайнамайды. Иә, мақтасып жатқан дүние сияқты көреміз. Шындығында енді ары қарай мына ұлықтар дейді, пәлі-пәлі бұл табылған ақыл деп, мен сені бүйтіп сүйеймін деп, ананы жеп, сені бүйтіп сүйеймін деп, мынаны жеп жүр. Қарағалық, менің сонша үйім бар, сонша ауыл аймағым мен сойылыңды соғайын, дауыңды айтайын деп, қай көп бергенге партияласып боламын деп, Құдайға жазып, жатпай тұрмай салып жүріп, басын, ауылын, қатын баласын сатып жүр. Осы бір ұры бұзақы жоғалса жұртқа ой да түсер еді, шаруа да қылар еді. Бай барын бағып, кедей жоғынды деп ел секілденіп талапқа тілеуге кірісер еді. Енді жұрттың бәрі осы екі бүлікке ортақ, мұны кім түзейді? Анттың, серттің, адалдықтың, ұяттың бір тоқтаусыз кеткені ме? Орны тыю да оңай болар еді, бірақ бозақының тіліне еретұғын, азатығын байларды кім тияды дейді. Осы жерде мына біз енді қалай болғанда да Асқар Сүлейменов айтты деген сөз бар ғой, абай ескірмейді, өйткені қазаққа ескірмесе абай ескірмейді. Yeah. Абайды біз талданып отқанымыздың да мәселесінің бары абайдың әлі күнге дейін актуалды болғандығынан ғой. Әрине. Солай ғой, абай әлі актуалды болғандықтан біз қазақ соған қайта-қайта бара береміз. Солай ғой. Солай. Абайдың осы шындығында айтқанда қара сөзі бізге ғақлия деп есептегенмен қазақтың таза психологиясы ғой, әлеуметтік кәдімгі белгілі бір социологтың үлкен іргелі еңбегі деп есептеймін, және психологиялық қал деп есептеймін. Ғақлиядан гөрі бұл қазақтың кәдімгі бүкіл ахуалын алақаныңда бес саусағындай көрсетіп беріп отырған мыналардың бәрі барометр. Енді мына қалай болғанда абайды біз заманмен байланыстырып сөйлегеніміз дұрыс шығар. Қорқатын түгі де жоқ. Қазірде мынау жыл сайын жемқорлыққа батқан мемлекеттердің тізімі жарияланып жатқан кезде, қылмыскерлердің, шенеуніктердің тұтқындалып жатқанда біз ең алдыңғы санатта тұрған елміз, ол жасыратын түгі де жоқ. Осы кезде менің мына есіме өзімнің ертеректе ілгеріде жазған бір постым түседі. Бір сонда мына қызығы былай, мына бізде неге екенін білмеймін, әлі күнге дейін мына немістердің енді ол русофобия дейміз, немесе гитлерфобия деген бар ғой, орыстардың мысалы шынында айтқанда әлі күнге дейін мына Германияны мойындамайтын. Өйткені мысалы бізде де бір жоңғар дейтін болсақ, анау арғы жағымызда генімізден қалған дүние ғой енді. Әкеңді қалмақ өлтірді ма деген секілді, қалмақ дейтін адамның бір
Türşü götünün, ana genden kalan, mümkün bey sana, dey sana tüsüp etken bir dünyadır bolsa gerek. Sonda mına, bırak bir nerseydiğe mıyım jetmedi. Sonda mına, 2000 yıllardın basında esinizde bolsa Japonya'da ülken bir tsunami boldı, o apatı. Hmm. Tsunami apatı bol. Sol gözü sonu, apattın öde joykun bolgandığın әлеумет танушылар, экономистер талдап жазып жатты. Сонда Жапонияның қазіргі дамысындағы экономикасын кем дегенде 14 жылға төмен кері шегеріп жіберді деген. Сондай катастрофтың табиғи апаттың ауыр болғандығы сондай 14 жылға соққы берді дегендей. Қазіргі дамыстан төмен қарай құлдырап жіберді. Сонда орыс баспасөзін қараймыз. Жаңа сол кезде не екенін білмей, бір түрлі Жапон деп бір табалау, кекету, шоқ-шоқ деу секілді бір дүниелер белең алды. Енді Ақшуланың аралдың ортасында отырған Жапонның есін жинап кетуі, ел қатарына қосылып кетуі, ай қайдам деген секілді бір табалар болды. Әсіресе орыс баспасөзі достығы ашық түрде болды, шынымды айтайын. Сонда мен мынандай бір дүниені жазып едім. Енді жаңа ұрықар деген шығып отыр ғой. Шындығын тақ келгенде мына Ақшулан арардың я сейсмологиялық тұрғыдан өте қауіпті жерде отырса да, мына Жапонның камикадзелік ерлігі, тәртіпке бағынған ерлігі, сапаға бағынған ерлігі, кісілікке бағынған реформасының барлығы бұны аяғынан тік тұрғызады. Сонда мен айтып едім, сейсмолог тұрғыдан біз Жапониядан Ақшулан арал деп кекетіп отқан Жапониядан 10 есе, 20 есе балдық жоғарыға қуаттап отырмыз деп айтып едім. Сонда жемқорлықтың қасында жер сілкінісі деген не тәйірі? Цунамидің қасында су айттық деген не тәйірі? Әсіресе құлдықтың қасында біздікі Жапонияның апат па деп айтқан еді. Шындығында да жасыратын ештеңе жоқ. Біздің қазіргі мынау жаңа ұлық пен ұрының бірігіп кетуі дегеніміз кәдімгідей нәрсеге айналып кетті ғой. Күн сайын телевизорды қосып қалсаң бір жерінен тұтқындалып жатады, ұсталып жатады. Жасырар ештеңесі жоқ. Сондықтан мына енді дейді мына Абайдың айтып отқаны. Осы жердегі жаңағы кімді айтып отыр ғой? Мына егер осы ұрыны қоя тұрып, осы бұзақы жоғалса дейді, менше осы Абайдың айтып отқан мәселесі осы бұзақы мен ұры мәселесі жүйенің мәселесі ретінде қарастырып отқан секілді. Енді осы жерде байқайсыз ба? Екеуін біріктіріп осы жүйе ретінде, яғни біздің жүйе бұзақы деп отыр. Жүйе ұры дегенге келтіріп отыр. Осы туралы енді ойыңды жалғастырайын аға, мынау жалпы мемлекеттің өзінің құрылу тарихы бар ғой. Ресей мемлекеті енді мынау бірінші Петр заманында нақты қалыптасты дейміз ғой. Одан арғысы енді анау Шыңғыс хан дәуіріне Алтын Орда мен сонымен одан кейінгі баярлар дәуірі дейміз. Алтын Ордадың ыдырауынан кейінгі бұлғақ кезеңі дейді. Сөйтіп келеді де мынау Романовтар дәуірі келеді ғой. Романовтар дәуірінде Габсбургтер дейді, Олденштейндер дейді, Олденбургтер дейді, Пруссияның. Осылардың ұрпақтары келеді. Одан кейін мынау Петрдің өзі Еуропаға терезе ашамын деп балташылықпен барды ғой. Бұл біздің мынау Ресей, осы Ресей патшалығы ұрлық қарлық дегеннің өзі мен ойлаймын. Осы мынау арғы жағы, сіз жоңғар дедіңіз ғой. Мен жоңғар емес, өзім монғол шапқыншылығына Алтын Орданың сол дәуірінен қалыптасқан нәрсе ме деп ойлаймын. Парақорлық, сатымпаздық, ұрлық қарлық дегеннің өзі сол Алтын Орда дәуірінен. Өйткені анау бір суретін ұмытып қалдым, бір Репиннің ба біреуінің суреті бар. Анау бір біздің сұлтанның, ханның аяғын былай сүйіп жаңағы табынып жатқан, сол сөйтіп табынып сатымсақты жаңағы князьдар, орыс князьдары сол Алтын Орда заманында мына біздің Алтын Орданың сұлтандарына, хандарына солай табынып сол аяғын сүюге дейін, табанын жалайын деген содан қалған ғой негізі. Барын беріп, жаңағы малын, қызын неден беріп деген сияқты осындай бір психология қалыптасты ғой. Бұдан кейін жаңағы Петр патша Еуропаға есік ашты. Еуропаға есік ашқаннан кейін мынау немістерді жаңағы жек көру дедіңіз ғой. Немістерді жек көрудің бір арғы жағында бір осы нәрсе жатқан жоқ па деп ойлаймын. Мысалы мынау 19-шы ғасыр мынау Шоқанның дәуірінен, одан бергі ғасырға дейінгі мынау Сібірді игерген губернаторлар, министрлер орыс патшалығының
мына Радлов сияқты ғалымдар, сосын теңіз маршалдары, осылардың бәрінің татардың бетін тұрсаң орыс шығады деген сияқты, бұлардың бәрі немістер жаңа. Радловтың өзі неміс қой. Ғалымдардың, басшылардың, Екатеринаның өзі неміс жаңа, ол орысша нашар сөйлеген. Осы немістік еуропалық тәртіпті басқару жүйесін Ресей империясының Петр заманына басып орнатқанымен де біздің арғы менталитетіміз сол жаңағы мынау алтын ордалық нәрседе қалып қойған сияқты. Чадаевтың сөзі бар ғой, сен мемлекет орнаттың дейді, бірақ бұл ұрлық қарлыққа құрылған мемлекет болды. Сондықтан бұл мемлекеттің ешқашан дамымайды дейді. Жаңа мынау біздің 45-ші жылы Лотан соғысы деп жүр енді қазір, сол жарайды. 200-ші соғыс. Сонда совет солдаттары Еуропаға барған кезде онда ғаста төк жаңағы бір әлдеқайда бәлен жылға жоғары кетіп қалған өркениетті келгенде таң қалған жоқ. Біз қайда өмір сүріп жүрміз, бұлар қайда өмір сүріп жүр, бірақ бұның бәрін айтуға тыйым салынған. Демек Еуропа бізден кемінде бір 100 жыл, 200 жыл саналық тұрғыда да, материалдық құндылықта тұрғысында алға кетіп қалды. Жаңа Чадаевтың айтқаны негізі сол әлі күнге дейін сол ұрлық қарлыққа мынау алтын ордадан бері жалғасқан, одан кейінгі жаңағы Ресей империясының билік құрылымына жалғасқан мынау парақорлық, сатымпаздық, ұрлық, жемқорлық дегеннің бәрі сол мынау астасып мынау азиялық дейміз біз енді жамандай бермес, жамандасақ та ашшындық осы азиялық, біздің орта азиялық осы бір патриархалдық, феодалдық бір осындай бір кері сипат міне кешегі коммунистік біздің совет одағында басқа да мемлекеттерде болды. Біздің Қазақстанда осы жаңағы Ресей империясының одан кейінгі кеңес одағының шекпенінен шыққан мемлекет ретінде осы ұрлық қарлық бізге де сол тікелей жаңағы кетіп қалды деп ойлаймын. Жаңа Абай айтады ғой жаңағы байларды кім тияды дейді. Бұзақының тіліне ретін байларды. Демек әгі су басан тұнады, балық басан шірейді дейтіні жаңағы закон қуаты мен қолымда болса тияр едім деп Абайдың өзі айтады. Жаңағы мына Абайдың тағы сөзі бар ғой жаңағы өз еліме айтамын, берген жоқ деп белімді мақтанамын, кісімсіп оязға сөзім сенімді деп Ояз бенен халықтың ортасында біздің әкімдеріміз басшыларға біртүрлі, халыққа біртүрлі сөйлейтіні, халық бенен басшылықтың әкімнің арасында сенім болмайтыны осылған деп ойлаймыз. Бүгінгі күннің мысалын алатын болсақ, мысалы ауылда мысалы ветеринарлық бақылау деген ұйым бар, ветеринарлық ұйым. Сонда қаншама халықты, өз туыстарында бар, жыл сайын адал бағып отырған малдарын қанға шығарып, бруцеллез деп әкетіп жатыр мысалы. Бұл жанымен жан бағып отырған адамдарды мемлекеттің негізі міндеті халық бай болса мемлекетте бай болмай ма? Өзімен өз мемлекеттен, биліктен ештеңе сұраған жоқ бұл адамдар. Өзі малын бағып отыр. Енді сол адамды жаңағы адал малын қолындағы сенің малың қаны арам бруцеллезге шықты деп 10-дан 20-дан айда алып кетіп қап жатыр. Сонда енді кейбір адамдар бұл малдарын тәуелсіз сараптамаларға апарған таза шыққан. Оны айтайын десе жаңағы билікпенен айналып келетті, ешқандай нәтижеге жете алмады. Сосын қолды бір сілтетті көп адамдар сиырларын сатып қалаға көшіп жатыр, немесе басқа мал ұстауға деген сияқты осындай бір жүйенің бір шығып кеткен жаңағы ұрлық қарлыққа бейімделген осындай бір шеңберден шыға алмай жатыр да. Бұл жаңағы сол Петр заманынан бері одан арғы ма келе жатқан бір ауру деп ойлаймын. Сондықтан да Абай атамыз ант, серт, адалдық, ұят дегеннің бәрін айтып отыр ғой. Сонда тоқтаусыз кеткен міне бұзақы дегеніміз сонда кім болды? Бұзақы, бұзақы жаңағы сол жаңағы байлардың, басшылардың соның ауанына келді. Байларды кім тияды дейді? Демек байларды кім тияды? Мынау Ли Куан Ю жаңағы Сингапурдың
Ең сол жемқорларды, ұрыларды атты ғой жақын. Саакашвилидің өзі де ең алдымен полицияларды жұмыстан босатып жіберді. Кеденшілерді жұмыстан босатып жіберіп, менталитетті өзгерткен жоқ па жаң? Ұрлық қалық сосын барып Грузияда тиылды ғой. Анау сондықтан да міне осы басымыздан біз тиіруіміз керек деп ойлаймыз. Асеке, рахмет, аяғына да кеп қалған секілдіміз. Бұл ғақылияның да, 11-ші ғақылияның да. Енді шындығында да, қалай болғанда да, кешегі Алтын Орданың тұсында сіз жаңа бір суретті мысалға келтіріп, түркіге орыстың кіріптер кезеңдегі ақмолды айтып отырсыз ғой. Присягана княжне деген аты, бірақ авторын ұмытып отырмын. Ол суретті мен де біліп отырмын, есіме түсіп отыр. Бірақ есесін бізден де алды ғой, шындығында сол Жүсіпбек Аймауытов Абайды етене білетін адамның бірі де сол кісі ғой енді. Абай деген журнал шығарған 18-ші Семейдің шәрінде Мұхтар Өсібекев. Сонда Абайдың дендеп барайық, зерттейік, зерделейік Абайды негізгі ғылыми нысан айналдырайық деген мақсатпен істелген журнал. Журналдың атты Абай қоюы да сол. Соны мына ұлттың сүйу деген мақаласында қазақтың шенеуінің жалпы портретін толығымен талдайды. Қазақ жаңағы біреуге аюдай ақыратын жаңа жалт-жұлт еткен сөзді тілсін жалтылдатып сөйлейтін шенеу табылар, бірақ қара көздей халыққа қызмет табылатын шенеу қайда табылды? Сонда мына орыс шенеуінің айнымай қазақ шенеуінің шенеуіктерінің қотарып алғандығы, соның қылықтарын қотарып алғандығы, олардың өзінің жарты құдай сенетін Николай Патшаның үстінен бергі жалғасып келе жатқан дүниелердің барлығын айтып кел. Кеудем соқ, сол бұлар халықтың қызметшісі емес, керісінше халықты құл санайтын, жаңа автократтың қолында балға тисе, ол барлығын, адамзаттың барлығын шеге секілді сезініп, төбесінен ұрғысы келіп тұрады деген сөз бар ғой. Сонда мына айтқандай ақ сол, енді жаңа Ликуаниюді өзіңіз ұшығын шығарып кеттіңіз. Ликуаниюдің ең алғаш өзімді Сингапур феномені деген үлкен бір қызық дүние бар ғой. Сонда жалпы аяққа тұрғызғанда да жалғыз ғана қойған серті сол кезде енді бұны қайтып шығамыз дағдарыстан дегенде бүкіл коммунистер бастан аяқ қазір саяси жүйеде тұрған толығымен тазартқанда ғана мен осы іске реформаға араласамын деп иллюстрация дейді иә. Яғни содан кейін барып бүгінгі Сингапур аяғына тұрған екен. Енді қалай болғанда да Абайдың заманы қазақтың ең бір қалай деп айтсақ екен, жаңа көлеңкелі дүниесінің ең бір кульминациясында Абай өмір сүрді ғой. Сол қамыр қалы қазақтың Абайдың жүрегін шыжғырды, қанын қайнатты, бірақ бәрібір Абай қайнайды қаның деп отырған мен жан ашиды жаның, өйткені қазақтың ғази досы, объективті сыншысы, әділ сыншысы Абай не нәрсені әділ сынады, жек көргендігінен емес, ел болсын, аяғынан тұрсын, тіктелсін деп сынады. Сондықтан біз осы қара сөзде қазақтың сол ахуалындағы, саяси жүйедегі ахуалындағы астасып кеткен біраз дүниелерді біз негізі әлеуметтік дүние деп есептеймін. Абайдың әрине метафизикалық адамның жеке өмір рух мәселелеріне өткен дүниелер бар. Мынау осы 11-ші қара сөз қазақтың таза Абайдың бұл әлеуметтік қақылиясы деп есептейміз. Әлеуметтік мәселе көтеріп отыр бұл жерде. Сондықтан біз 11-ші қара сөздің аяғына жеткен секілдіміз. Енді алып қосар іштегеніңіз енді мен жалғыз ғана нәрсе, Абай айтады осыны не істеу керек деді. Осыны осы ұрлық тиылу үшін не істеу керек деп сұрақ қояды. Соны мынау Абайдың өзінде бар ғой, жұмысы жоқтық, тамағы тоқтық, аздырар адам баласын дейді. Мына жұмыссыздықтың деңгейін қазіргі жағдаймен алсақ, адамдардың бәрі жұмысты болдырсақ, жұмысы бар адам жаңағы сөз бұзақылыққа барып, ұрлық істеп, жаңағы басқа қылықтарменен шұғылданбайды деп ойлаймын. Сондықтан бүкіл біздің халқымыз, 19 миллион халық, әркім өзіне жаңағы Абай айтпақшы кірпіш болып қаланып жұмыс істеу керек деп ойлаймын, өз өзінің білетін жұмысын. Сонда жұмыс істесе осындай ұрлық қарлық жоғалмаса да азайып кетер еді деп ойлаймын. Жауап осы ма деп ойлаймын мен. Дұрыс. Яғни бір жерде ұры бұзақы жоғалса жұртқа ой түсер еді, шаруадағылар еді дейді ғой. Көрдіңіз шаруа деген. Яғни былайша айтқанда мынау криминализм ғой. Осы криминализм ішіндегі астас бірімен бірі астасып кеткен осы ұғымдардың бәрі сетінеген кезде әркім өзінің жолын білгенде, сіз айтып отырғандай әркім өзінің мақсатын білгенде, соның әркімнің мақсатын қоюда енді әркім өзінің қолынан келетін, өзі істей алатын дүниені істегенде, қысқасын айтқанда гармония болатын еді өмірде дегенді айтып отырсыз ғой.
Şındığında өте әлеуметтік үлкен мәселені көтеріп отырып, бұл жайында әрине көп дүние айтуымызға болады. Мына шыны керек жаңағы орыстың бағынада айтып отырмыз ғой. Қазақ шенеуінің өзінің бір жарды құдайдай сезінуі бар ғой енді қазір деді. Бет келтірмеуі деген секілді нәрсенің. Сонда мына Малайзияда болған бір оқиға айтып еді бір жігіттер. Сонда мына Малайзияда оқып жүрген жігіт Cuma namazına барып тұра қалып едік дейді. Артыма күнделікті көріп жүрген, жаңағы менің артыма кеп Малайзияның президенті кеп Cuma namazına намаз оқыды дейді. Кейін таң қалдық дейді, ошарылып қарасам, кәдімгі Малайзияның президенті. Ал сол улап, шулатып жүрген ештеңесі жоқ, келіп жүгіріп кеп, бесінші алтыншы қатардан кейінгі қатарда тұрып жатыр дейді. Yeah. Бізде күні бүгінге дейін белгілі қатынастар анықталмаған ғой. Әлі күнге дейін мысалы ата анаңның алдында есейіп кетсеңіз сен маған сәбисің деген секілді ата анаңның алдында адам бала. Ұстаздың алдында сен баяғы да шәкіртсің, президент емессің. Сол секілді мешітке барғанда сен президент емессің, өйткені тәу етуге барып. Бізде сол әлі күнге дейін бір шенеуніктік немен образбен жүреді ғой. Сол жаңа ғасырлардан ғасырларға жалғасып жатыр ғой. Сосын күні бүгінге дейін мысалы мешіттің рухани саладағы адам деп есептейікші, имамы. Бір ауылдың әкімі немесе ауданның бір әкімінің орынбасары кесе жүніп боп өліп қала жазай соған жүгір. А шындығында рухани сфера одан биік қой. Мешіттің адамның мысалы айтайық бір саяси шенеунік келсе қолдаяққа тұрмай бізде дірілдеп кетеді. Ал руханияттың белгілі бір адамының құны жоқ. Ол одан төмен. А шындығына келгенде руханияттың құлағын ұстап отқан адам одан әлдеқайда биік қой, сөзін ұстап отқан, психологиясын ұстап отқан адам. Сондықтан бізде көп өкінішке қарай осы салалық дүниелердің бәріне көп бұзылды. Айта берсек көп дүние. Біз аяғына да осылай жеткен секілдіміз, құрметті көрермен қауым. Біздің талдағанымыз Абайдың 11-ші қара сөзі. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.